12 мамыр халықаралық мейірбикелер күні. Олардың көбі кәсіби мерекесін коронавируспен күресіп, карантин режимінде қарсы алды. Айтулы күнде өз отбасында емес, науқастардың қасында қалған қайсар жандар туралы алдағы бейне материалда. Мына екі ұл екі ай болды, анасын құшақтауға зар болып жүр. Қашан келесіз, мама? Сізге көрет кедім. Ұшан теңіз сағынышын үш тал гүлге қондырып, анасының қолына ұстата алмай, аурухана алдына тастап кетуге мәжбүр болды. Бұл Кентау қаласындағы инфекциялық аурухана, мұнда коронавирус жұқтырған 39 адам ем алып жатыр. Олармен бірге 5 дәрігер, 16 мейірбике карантинге қамалып жатыр. Оларды қоғамнан оқшаулап тұрған үлкен жауапкершілік пен кәсіби қызметіне деген адалдығы. Екі ұлдың анасы Гүлсінам да ұлт саулығын бәрінен биік қоятын адам, аяғынан тік тұрып жұқпалы ауру жұқтырғандардың ас түсіне түсіп күтеді білікті акушер. Кеше ғана коронавирусқа шалдыққан жүкті әйелді босандырып алғандардың бірі. Барлық мейірбикелерді төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Жанұяларымыздан алшақтап, сағынып жүрсек те қызметімізге адалмыз. Барлығымыз бұл індетті жеңеміз, біз біргеміз. Айта кетейік, Түркістан облысында 18 мыңнан астам мейірбике бар, оның ішінде 170-і коронавируспен бетпе-бет күресіп жүр. Нұрмахан Кенжехан, Нұридин Ысқақ, Мұхаммолда Дос, жаңалықтар Кентаудан.